аналған суға барған сұлулығыңды сағындым. Сарғаланған буғанардың қолданамдай. Құмған алған әнін естісең, күйбең тірлікті ұмытып, ауылға тартып кеткің келіп тұрады. Бүгінде осы әннің жетегімен келе жатқан сыңайлымыз. Өйткені өзіңіз көріп отырған таулы өлке алтын бесік хабарының бүгінгі кейіпкерінің туып өскен жері. Ата мекен, туған топырақ, туған үй осы жер. Қара орман, қара шаңырақ деген осы. Қара шаңырақ, сенен асқан кие жоқ. Атам кетіп, әкем қалған ие боп деп ақын Серік Сейтман жырлағандай, қара шаңырақтан асқан неге ие бар дерсің расында. Қанат Құдайбергеновтің көңіл жұбанышы да осы қара шаңырақ. Өйткені бауырлары, ата-анасының қолымен іргесі қаланған алақандай үйді қаз қалпында сақтап отыр. Мен туған ауылым Қайнар ауылы, бұрынғы Крупская атындағы қалқоз, қазір мына көші Оқан Тастандиев атындағы біздің белгілі шопан осы ауылдың мақтанышы болған, бірнеше дүркін делегат съезге болған. Сол кісінің атында, бұрынғы Крупская атындағы көше. Ал енді мынау менің қара орман, қара шаңырағым осы жерде кіндік қаным тамып, осы жерде өмірге келген. 1956 жылы 26 шілде күні. Енді міне содан бері міне 61 жылға уақыт өтіпті. Байқаған жанға әншінің өне бойы ізгілікке толы. Еркелігі де жоқ емес. Ол еркелік маңдайына жел тигізбей өсірген әжесінен қалған еншісі сында. 5 жылдай әжемнің қолында тұрыпты әкешім. Сонда әжемнің арқасында өстім. Арқасында аюдың қонжығы сияқты жабысып ағаңа, ағаңа деп жүріп өстім. Көп ұзамай бұл еркелік сағынышқа ұласарын да бала қанат сезбеген. Ата-анасы жұмыс бабымен басқа ауылға көшті. Ал бұл әжесінен ұзап кете барды. Әкем мен шешем мына текес жақта Загатскот дейді. Сол жақтан әкеме жұмыс табылып, әкем текеске көшуге бел буыпты. Сонда жаңағы інім Қайрат сол текесте туылыпты. Жүрегім, өзімнің жаңағы ішкі дүнием осы Қайнарға қаратай тартатында тұрады. Әсіресе әжем бар Қайнарда. Сол әжеме арқасын дөстім ғой. Сол әжеме қаратай кішкене жиірек қашатын көрінем. Енді Аек ауылдың арасы оншада алыс емес. 15 шақырымдай жер. Әжем марқұм есіктің алдында отырып, қанатым қашан келеді деп шо күтіп жүретін көрінеді. Енді сезеді ғой. Мен келем, келген кезде алдымнан құртын майын алып шығып, аймалап отырғызып, шайын, тамағын беріп, сонда әжемнің етегінде жаңағы отырып, әңгімесін тыңдап сөйтетінмін. Әжесінің баласы бүгінде халқының қалаулы баласы. Міне, кейіпкерімізді қарсы алар әке шешесінің көзін көрген ағайым бар мұнда. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қанат балам, келдің бе? Осы қарарды өсіп өнген жерің рахмет, бақытты бол әкем. Осы жерде түз үшке келіп, ай қайтыс болған апаң болған. Сол қарарда бұзылмай тұр. Сен осы жаңа жасалған кезде осы жерде сен оқу бітірікпегенде сенің концертіңді бірінші рет тойлағанбыз. Бүгін мінекей хан тәңірінде ана есікті ашқанда хан тәңіріне қарап өскен балам Қанат, сені телевизордан көріп қуанамыз екеуіңді. Ізетті ұл мен келін келгенде мына қабырғаға ілінген әрбір сурет не бір естеліктің тиегін ағытып жібергендей. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Шаңыраққа сәлем берейін. Шаңыраққа сәлем беріп жатырмын. Мен мына газды айтамын да, сол баяғы кезде осылай тұрған осы. Сол әлі сол қалпы тұр. Орнынан қозғалмаған. Мына жерде осы жерде отырып шай ішуші едік мынандай. Иә? Төргі бөлмеде енді мына жерде. Осы жерде біраз естеліктеріміз бар. Мына кісі
жаңағы менің әкемнің әкесінің әкесі. Яғни менің әкем Жолдыбай болса, Жолдыбайдың әкесі Құдайберген, Құдайбергеннің әкесі Жақпек деген кісі осы кісі болған. Бұл кісі батыр болған, одан кейін өте мынау осы өңірдегі елді, жұртты қиын қыстау кезде көрші алыс аға жерлерден мал айдап кеп елге жаңағы жаңағы таратып осы ауылға үлкен жаңа көмегін жасаған. Ел басына төнген ең ауыр нәубеттің бірі ашаршылық еді. Ашаршылық жылдары Жақыпбек батырдың даңқы жер жарды. Өйткені ол шөлдегеннің аузына су тосты, жығылғанды демеді. Аштықтан бір емес, бірнеше ауыл азаматын аман алып қалды. Мен алғаш келген кезде папаңды көрдім ғой мен. Тура сенен аумайды ғой. Тура. Қанағат сенен аумайды, аумайды деймін. Мен өзім жаңадан келіп атырмын. Содан біраз уақыт жүргеннен кейін жаңағы атам марқұм жаңағы жүрсе, ол кісіге қарап мен де бүйтіп жүре беремін де. Сөйтсем ол кісінің оны қолы жазылмайды екен. Соның әдетіне қарап, әдетіне қарап мен соны бүйтіп атам чай құйып, атама шай құйып берсем, атам бүйтіп алады ғой. Сөйтсем мен чайды бүйтіп былай беріп атырмын да бүгін. Эмоциямен. Соған әлінгі дейін өзі жаңнан ұяла болып күле беріп жеді ғой. Қанаттың әкесі сондай тәрбиелі, ізетті жан болатын. Әкесі еске түскенде ет жүрегі езіліп кететін қайсар ұл қара шаңырағының қаймағы бұзылмай сақталғанына дән риза. Ата-анасын көргендей қуанышқа кенеліп қайтты. Енді ауылының жай-жапсарымен танысуға шықты. Бағыт алғаны Қайнар ауылындағы мәдениет үйі. Міне ауылымыздың мәдениет ошағы. Біздің облысымызда екі ақ жерде осындай мәдениет ошағы. Біреуі Мәлі ауданының, Талғар ауданының нұрасында, оның кейін осында. Ассалаумағалейкум. Келуіңізбен аға. Тәте, сәлеметсіз ба? Келуіңізбен. Қош келдіңіздер. Біздің Қайнар ауылына. Қош келдіңіз. Міне сіздердің келгендеріңізді естіп, біздің халқымыз сіздерді асыға күту үстінде. Бәрекелді. Рахмет. Қош келіпсіздер. Рахмет. Мінекі өздеріңіз кезінде келіп, талай концерт қойып осы жерде сөйтіп кеткен. Енді бұндай мәдениет үйлері ауылдық жерлерде өзі сирек кездеседі негізі. Мен өзім білім бойынша. Енді мұны Мұрат деген азамат енді әдемі ұстап отыр екен. Мұрат жерде. Енді біздің екінші үйіміз ғой бұл мәдениет. Енді 40 жыл осындай сахналарды мәдениет үйінде. Мәдениет үйінде жиылған ауыл ақсақалдарының ішінен туыстарын көрді. Ата-анасының досын көрді. Көз көргеннің аты көз көрген ғой. Бәрі Қанат пен Айткүлдің тілекшісі. Көрген бойда ақ тілектерін жаудыруға асықты. Ел жұртын Қазақстан қолдап, еңбегіңді көріп, бүгін біз сені Тияншының төбесінен көріп тұрмыз ғой. Рахмет. Қуаныштамыз. Рахмет. Еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын. Бұл қасиетті Қайнар, қасиетті Қайнардан шыққан жаңағы Құдайбергеновтер дегенді күніне көреміз телевизордан. Міне үлкен шешеміз, менің әкемнің жақын бауырларының бірі Сұлтан деген үлкен ағамыз, өмірден өтті өмір бақи ұстаз. Бұл кісілер бүкіл семьясы мен бала тәрбиесі мектептегі ұстаз. Қалайсыз шеше? Бәрі жақсы ма? Мен сен дұрыспын, жақсы. Өрісің, кеңсің. Еңбектерің жемісті болсын, балалы шағалы бол. Мен де 80-ден астым, апамның жолын берсін. Бір байқағанымыз Қайнар ауылының тұрғындары ұзақ жасайды екен. Оған себеп таудың таза самалы, Қайнар бұлағының шәрбат суы болса керек. Осы сөзіміздің дәлелі болардай, көпшілік арасынан көп жасаған тағы бір қария сөз алды. Сақлай әкең балам. Білем ғой. Қайрат. 90 деген қалай екен?
90 деген жақсы, ең жақсы жас. Ең жақсы жас па? Ол 90-ға мұңаймау керек. Оп! 90-ға берілмеймін. Көңілің жақсы болса, дізге келесің. Ауылың алтын бесігіңе келгенде, ауыл қарияларынан бата алудың жөні бөлек. Енді батаны ақтаудасын, оны елге өлең жырмен ақтаудың ең оңтайлы сәті туды. Өздеріңізді көргенін кейін, өздеріңіздің қошеметтеріңізбен, ықыластарыңызбен, берген баталарыңызбен көгеріп көктеп өсіп отырғаннан кейін бір екі ауыз әнімізді арнайық өздеріңізге. Батырын бағалап, сал серісін құрметтеген қайнарлықтар Қанат пен Айткүлдің әніне тамсанып, ризашылығын білдірді. Риясыз көңілдерін камерадан біз де тыс қалдыра алмадық. Осылайша, Қайнар ауылындағы тағы бір бастаманың куәсі болдық. Тәте, құтты болсын. Мынау киелі кимешек цехын ашып жатырсыздар. Тура біздің орайына тура келіп, енді сіздерді құттықтайық. Ән шашуымызды айтайық деп келдік. Енді мына, енді мына ашылуын жасаңыздар, біз әнмен қошымыз деп тұрайық. Өзіңіздің өлеңіңізге жазылған менің әнім Ақ кимешек. Тура осы кимешек арналған әнді ғой. Ғалия Қайдауылқызы кимешекті патенттеу үшін 15 жылын арнапты. 40 түрлі кимешекті тыңғылықты зерттеп, патентін алған соң Қайнарлық Ісмер қыз кеншектердің басын қосып, жұмыспен қамтып отыр екен. Бұл 40 түрінің ішінде өзіміздің дәстүрлі кимешектер бар. Мысалы, өңір-өңірге бөлінген найман кимешек, албан кимешек, суан кимешек, керей кимешек, арғын кимешек деген сияқты кимешектердің түрлері болған. Мына кимешек мынау ақпара дейміз. Ақпара. Мынау енді тоқыма кимешек. Мұны жасқа да, үлкенге де, мына мысалы бас киімің бар ма? Бар. Мойының жабық па? Жабық. Кеудің жабық па? Жабық. Өзі бір бүтін дүниеде енді кимешек кию деген бүтінделу деген сөз. Ал енді соның арасында мынадай жаздық үлгісі бар. Жастарға лайық желек сияқты ғана. Мұның әшекей әбзелінің өзі матасында. Міне, Қайнар ауылының көркейген қалпына көңілі марқайған Қанат пен Айткүл енді Текес ауылын көруге асықты. Ол ауылдың да кейіпкеріміздің өмірінен алар орны ерекше. Текес ауылы менің өскен, оқыған, осы ауылда балалық шағымды өткізген, оқушылық өмірімді өткізген ауыл. Осында тұрдық, осы жерден арман қуып Алматыға кеттім. Енді мынау жаңа мектеп, мен мұнда оқығам жоқ. Мынау мен оқыған мектеп. Бұл мектепті жауып, қазір Қожеке атындағы өнер мектебі деп мұнда үлкен өнерпаз жастар осы өңірдің көрші ауылдардан бәрінен келіп оқиды. Бұны Бексейіт деген ағамыз ашып, басқарып осы мектептен зейнетке шықты. Қазір басшысы тағы да бір қарындасымыз. Осы мектептің ішінде мен оқыдым 10 жыл бойы. Текес орта мектебіне Кеңес одағының батыры Рахымжан Тоқатаев келіпті. Сол кезде 7-8 домбырашы қосалқа, балбыраун, қарабас күйлерін тартып, батырға тарту жасады. Жалпы бұл Текес мектебінен де кіл мықты шыққан. Мынау Ерлан Білел бұл жігіт қазір Мұхтар Әуезов атындағы драма театрдың директоры, белгілі актер. Мынау енді Әсем, менің көршім осы жердегі. Қазірде мынау еңбек медалі, мынау ерен еңбек үшін медалінің иегері, үлкен награда. Бізде филармония Сүйінбай атындағы филармониясында оркестрде домбыраш. Міне Жаңыл, міне сазген ансамблінде есіңде ме? Адырнада сазгенде істеді. Бұл да Бұқарова, екеуі апалысыңыз. Енді мынау Бексейіт ағамыз осы өнер мектебін қабырғасын тұрғызып, құрып, осы жерді қалыптастырып, зейнетке шықты.
Енді бүгінде осы өнер мектебінің тұтқасын ұстап басқарып отырған мына жерде Клара деген қарындасымыз. Иә, ол кісі біраз. Айналайын, келе ғой. Иә, міне Клара деген қарындасымыз қазір мына Бексейіт ағаның құрып кеткен осы шаңырағын ары қаратай міне әдемі күйінде ұстап отыр. Мектеп расымен де жақсы қолға өтіпті. Демек бұл жерден әлі талай өнерпаз шығары сөзсіз. 10 жыл бойы осы мектеп қабырғасының барлық кабинеттерінде дәріс алдым. Тіпті есімде болса осы класс, осы сынып. Біздің оркестр, оркестр дайындалатын класта болуым ықтимал еді. Одан бері мен мектеп бітіргеніме 44 жыл болды. Шәркен олап шулап осы жерде коридорда мынау дәліздерде шапқылап жүгіріп жүруші еді. Иә. Сендер сабақтан кейін оркестр құрып отыратын? Иә, оркестр құрып отыратынбыз. Ана кім бар? Иә. Ерақын бар. Тұрар. Тұрар құл бар, Керім құл бар, Сыдық құл бар. Фатима. Фатима бәріміз. Бәрі қалада. Тіпті осы мектептің көркем өнерпаздар үйірмесі толып біздің достықтан құрылды. Достықтан құрылған оркестр құрамындағы домбырашы балаға көптің көзі түсіпті. Сол көптің бірі Оралбек Шамырханов. Қанаттың алғашқы еңбек жолы сол ағасының азаматтығымен бастау алған. Мектеп өмірінде мен үнемі облыстық байқауларға, үлкен-үлкен байқауларға қатысып, көркем өнерпаздың мектепіне жүлделі орындар алып, ауданға кәдімгідей атым шығып қалған кез мектеп бітіргенге. Сол текесте 142-ші нөмірлі кәсіптік техникалық училище болды. Оралбек Шамырханов деген ағамыз басшы болды. Сол мектеп бітіре салған кезде Оралбек ағам марқұм мені училищеге шақырып, сол училищеде 2 жылдай көркем өнерпаздар үйірмесін басқарып, оркестр құрып, хор құрып, мәдениет үйін жаңағы меңгерушісі болып, одан кейін жаңағы 2 жылдай мынау республикалық жаңа профтех образование дейді. Соның байқауларында бірінші жылы бірінші орын, екінші жылы екінші орын алып, осы Алматыдағы үлкен нелерде атсалысып сөйтіп жүрдім. Алматыны бір көрген соң сұлу қаланың көркіне қызықты. Алып шаһарға деген ынтасы ауып, оқуға түссем деген тілекпен 1975 жылы эстрада және цирк училищесіне келіп түсті. Мәңгілік махаббатын да сол оқу орнынан кездестірді. Енді өзімізбен бірге оқитын қыздарға көз саласың ғой. 7-8 қызға жаңағы қарап осының қайсысын жаңағы сөз салсам екен деп жүрген кезде осы Айткүлге тоқтадым. Сөйтсем Айткүлдің соңынан 7-8 жігіт еріп жүр. Соның ішінен жеңіп алдым. Айткүл Ғарифолла Құрманғалиевтің класынан жыр термеден дәріс алып жүрген шығыстың аруы. Қанаттың өзі батыс стиліндегі күй дәстүрін үйренуге құштар. Айткүлді басында биші деп ойлады. Шығыстың қызы қазақша білмейтін шығар деп орыс тілін үйренуге ден қойды. Сосын досы Мұхит Әбдікәрімовке қолқа салып вальс үйренді. Бұл жатақхана фойесінде болатын кештерден кейін туған әрекет еді. Сондай кеште Айткүлді биге шақырып, орысша бастасам бекен сөз, жоқ әлде қазақша бастасам бекен деп, әй, бірінші қазақшадан көрейінші деп, жаңағы танысуды бастап сөйлесім, қазақша сайрап тұр. Сонан кейін қай бөлімді оқисың деп едім. Ғарифолла Құрманғалиев, жаңағы халық әуендері. Онда өзіміз екенсің. Сөйтсек, қазір қарапайым шығыстың Зайсан өңірінен келген қыз екен. Сөйтіп екеуміз танысып, сол бір жылдай жүріп 76 жылы үйлендік. Менің өзімнің анам әнші. Және гармошкамен ән айтатын, мандалин тартатын, домбыра тартатын. Менің шешем марқұм сондай өнерлі кісі болған. Ал әкем күй тартады, домбыра тартады. Біздің отбасымыз түгел, біз 8 баламыз. 6 қыз, 2 ұл. Барлығымыз өнерпаз болдық. Мектепте де сол балалардың алдын бермеймін. Барлық біз үй ішімізбен, әкем бізді тек қана өнерге тәрбиеледі. Бірақ оқуда да озат болдық. Балалардың бәрін әкем тексеріп,
солай отырады да бәріміздің жағдайымызға қарап айтқұлды ғана әншілікке артистікке жіберем деді. Үйленер кезде ауылға барып қайтайық деп ноябрьдің 4-ті ме екен 5-і ме екен сөйтіп едім айтқұл келісті. Ол кезде кәдімгідей жүріп жүрген кезіміз бір бірімізге жақсы үйреніп қалған жаңағы сөзіміз де бәрі де қабысып тұрған кез содан айтқұл келісе кетті. Сонан кейін айтқұлға айттым, сен мүмкін сол жақта қалуың да мүмкін, басыңа орамал салып келін бол деп сөйтіп едім, күлді мырсет. Ауылға жалғыз бармауға бел буды. Қанат жан досы Фатима Қозбақованы ертіп шықты. Бірақ ауыл халқы үлбіреген сары қызды қалай қарсы алды дерсіз. Сырт көзге айтқұлдың түрі қазаққа келмейді, орыс па деген әңгіме шықты. Ай Қанат орыс әйел алып кепті деп. Тіпті қазақша сөйлей алмайды екен деген әңгіме де шықты. Содан енді төрде отырдық. Енді маған енді жігіт жолдас керек қой. Сөйтсем жаңа класстастарым келе қалды. Қазір армиядан Дембілден болып қайтып келе жатыр, Бекбергенді күтіп тұрмыз деді. Сонан кейін мен айттым, енді Бекбергенді күтсең деп тура алып кеп біздің қасымызға отырмыз, маған күйеу жолдас болсын дедім. Келін әнші екен айтсын деп жаңағыдай сөйтіп айтқанда, ой жаңағы орыс емес пе, жаңағы ой қазақша ән қалай деп. Жаңағы ол кезде мен мына Ғарифолла Құрманғалиевтің класынан дәріс алған, сонда ең алғаш ән орындап бердім, термелерімді айтып бердім. Сонда бәрі адамдардың бәрі енді көріп отырмын, енді бәрі қызықтап, олар үшін бір таңсық нәрсе сияқты болып, сондай болып. Енем де еш уақытта жолыңнан қалма, қанатыммен бірге жаңағы өнеріңді дамыта бер деді. Содан бері 40 жыл өтіпті. Қанатымен бірге қанаты қатайып, күллі қазаққа танымал әнші болды. Қарағанды филармониясына қол ұстасып барып қызмет етіп, дуэт боп қалыптасты. Оның да өзіндік тарихы бар. Менің жаңағы әкем мен шешем, ол кісілер ауылдың жаңағы гүлі болатын. Екеуі біреу домбыра, біреу мандалин. Мандалин алса гармошка. Отырады да екеуі қосылып ән айтып, елдің ортасында сондай бір жақсы неде болған. Беделді әндерімен, сәндерімен деген сияқты. Оқуды бітіргеннен кейін жолдамамен Қарағандыға кеттік. Сол кездерде әртүрлі жағдайлар болады гастрольдік сапарларда. Метраж жетпей қалды концерттерде. Екеуміз әгі студенттік кезінде айтып жүретін жалғыз екеуміз бүткіл жаңағы студенттер айтатын бір әніміз болған көңіл сыры деген. Соны екі дауыста ақырындап домбырамен қосып жаңағы дастархан басында жаңағы елдің арасында айтып жүретіміз, соны алдық та сахнаға шығарды. Метраж жету үшін. Содан басталды біздің дуэтіміз. 1977 жылы гастрольдік сапарлары басталды. Гүлдер ансамблінің құрамында болып, әлемнің көптеген мемлекеттеріне концерттер қойды. 1983 жылы теледидарға шығып, 20 жыл қатарынан Тамаша ойын-сауық театрында өнер көрсетті. Бір күні өзі сазгер, өзі ақын Бәкір Тәжібаев ағасы «Көңіл күй» деген ән ұсынды. Ал басшысы Тұяқаев 10 күнге ауылға жіберді. Ондағы мақсаты тапсырылған екі әнді өңдеп, қос тауыста шырқауға лайықтап келу. Текстіне қарасам, ей саған қалқым ол, күйің тартып ау, жүрмін шалқым ау деген қайырма. Соны ақырын ал, ей саған қалқым ау, мен күйің тартып ау, жүрмін шалқым ау деп жаңа қайырма шықты. Сонан кейін ары қаратай әнді екеуін дайындап келдім. Сонымен енді содан бері қаратай өзім енді кәсіпқой композитор болмағаннан кейін мынау менің әнім деп жар салғаным жоқ. Кейіннен жаңағы әндерім, жаңа ақ кимешек, көптеген әндерім айтылып жүр ғой, сол шығып. Соның ішінде көңіл күй де болды. Композиторлардың тасада қалатыны содан ғой. Тіпті өздері де бір кездері Әгугай домбыраны Тамашада халық әні деп орындаған. Композиторын кейін білді. Алтынбек Қоразбаевпен шығармашылық байланыс орнады. Осылайша дуэттің репертуары өз әндерімен, сондай ақ танымал композиторлардың әндерімен толыса түсті. Әйтсе де халық әндерін қос дауысқа салып айтқанда өнер сүйер қауым
екі жікке жарылды. Мәдениет басқармасы, жоғарғы отырған орындардағы, жаңағы мәдениет орындағы адамдар біздің домбырамен екі дауыста айтып, халық әндерін екі дауысқа бөліп айтуымызды қаламады. Ол біздің дәстүрімізде жоқ деді. Бұндай бұның бәрі самодельный дейді ғой, айтады ғой қазақша айтқанда, бұның бәрі кәсіптік ән емес деп айтты бізге. Дегенмен біз сахнада тек қана жаңағы осы дуэтпен айта берді. Оны халық өзі сұрайтын болды. Одан желбірі жекен деген әніміз қосылды, қалған дер бәрі. Сөйтіп айтып-айтып халық өзінің қошеметіменен екеуміздің дуэтімізді жоғары деңгейге көтерді. Ел аузына іліге бастаған жарасымды жұптың өнерін шыңдау үшін ұжым бір ауыздан шешім шығарып, Қанат пен Айткүлді Алматыға жіберді. Бәйтен Омаровтай мықтының тәрбиесіне топ ете түскен қос өнерпаз репертуарларын жаңғыртып, дуэттерін нығайтты. Бір күні Сүйінбай филармониясының сәні болған Сұлтанғалиевтар отбасылық ансамблінің отағасы Лұқпан Сұлтанғалиев зейнетке шыққанда штаттық бір орын босады. Директорымыз марқұм Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Қабиден Кенжебекұлы Яқаев деген кісі болған. Сол кісі жаңағы штатты бізге беріп, бізді Құдайбергеновтер семьясы ансамблі етіп, филармонияның қасынан құрып, Ерболат, Ербол бәрімізге жаңалықты Қайратқа, Дарханға, Қайрат деген інім ғой, Москвадан бітіріп келді, Дархан деген нағашым жаңа теріс қақпай театрында бұл күнде. Солардың бәріне киім тіктіріп, алғашқы 91 жылы осы орталық концерт залы, сол кездегі мынау 8 март Комсомольский қазіргі Төле бидегі. Сол жерде бірінші рет жаңағы шығармашылық кешімізді өткіздік балалар. Жыл сайын Құдайбергеновтер отбасылық ансамблінің құрамы да толысып, репертуары да жаңғырып, атағы алталашқа танылды. Бүгінде ұл-қыздары да, немерелері де өнер жолына түсіп, көрілмен көңілінен шығып жүр. 40 жылдан асты сахналық өмірде келе жатқаныма. Енді Құдай қаласа, алдағы уақытта әлде талай шығармашылықтың деңгейін әлде көтерем деп ойлаймын. Жыршылық бар, күйшілік бар, әншілік бар, тіпті билеп те берем бе деп ойлап жүрмін. Бәрі енді Алланың қолында ғой, Құдай ғұмыр берсе, әлде талай жақсылықтар. Ол қыздарды, балаларды бәрін осы өнерге тәрбиеледім. Енді олардың бәрі алдағы уақытта көре жатар ел жұрты. Құрметті көрермен, Хабар арнасының Алтын бесік бағдарламасының арқасында өзімнің кіндік қаным тамған туған ауылым Қайнарға келіп міне бір үлкен жаңағы толғаныс, көптеген ауыл тіршілігімен, тынысымен танысып, жаңалықтарымен бөлісіп, көрісіп, бір қуанып, марқайып қалдық. Біз үлкен рахметімізді айтамыз. Өзіміздің Айткүл екеуміздің негізгі паспортымызға айналған жолың болсын, жолың болсын жолаушы әнін артып өтеміз. Қабыларыңызды. Құдайбергеновтер отбасылық ансамбліне қалың тыңдарман атынан біз де алғыс айтамыз. Әлемнің бірнеше мемлекетінде гастрольдік сапармен болып, қазақ әндерін насихаттаған өнерлі отбасының отағасы мен отанасы Қанат пен Айткүл Құдайбергеновтердің қазақ сахнасына бергенінен берері көп. Енді сахнадағы 40 жылдық өнер тағы бірнеше 10 жылдыққа ұлассын дейміз. Ең бастысы, Қайнар ауылының қайнар бұлағындай таза өнерге дақ түспесін. Аспанда да жер деді, асуда да бел деді, жолың болсын, жолың болсын жолаушы.
ойдым-ойдым орманды, қабат-қабат қорғанды, тарқатылған бұрымдай, тарам-тарам жолдарды, көру үшін аралып, асығамын сапарға.